Асы Түргін астрофизикалық обсерваториясында аспан әлемін бақылау маусымы басталды. Кешен Әли Алатауында теңіз деңгейінен 2700 метр биіктегі жота үстінде орналасқан. Қазақстандық астроном ғалымдар осы обсерваторияға ұлттық мәртебе берілсе дейді. Асы Түргін үстірті Әли Алатауындағы көрікті орындардың бірі. Сондай-ақ обсерваторияға арналған Орталық Азиядағы ең қолайлы жер. Өңірдегі ірі обсерваторияның құрылысы 1982 жылы басталған. 90-шы жылдары ауыр жағдайды да бастан кешірді. Абырой болғанда екі үлкен телескоп сақталып қалған. Алыс ғарыштағы мыңдаған тіпті миллиондаған жарық жылдарды қарауға мүмкіндік беретін АЗТ-20 телескопы биіктігі 40 метрлік мұнараға орнатылған. 2018 жылы институт мамандары оның оптикалық сызбасын өзгертті. Телескопты модернизациялау Сейчас самое важное. Қазір мәліметтерді жылдам алу маңызды, өйткен астрономдар халықаралық институттармен байланысты. Ақпаратты тез алып, жылдам зерттеген топ ғылыми жаңалыққа алғашқылардың бірі болып қол жеткізеді. Жалпы Қазақстанның халықаралық астрономия ғылымындағы беделі жоғары. Асы Түргін астрофизикалық обсерваториясында аспан әлемін бақылау маусымы тамыз айында басталып, қазанға дейін жалғасады. Өйткені дәл осы уақытта үстіртті ауа райы қолайлы болады. Биыл карантиндік іс-шараларға қарамастан обсерваторияның жұмысы уақытылы басталды. Қазір Максим Кругов әріптестерімен бірге алыс ғарыштағы гамма қалдық жарықтануды зерттеп жүр. Бұл құбылыстар әдетте нейтронды жұлдыздар немесе қара құрдымның қосылуынан кейін пайда болады. Шетелдік әріптестерімен ақпарат алмасу спутниктік интернет хаттамалар арқылы жүзеге асады. Нам очень нужен статус. Біздің Асы Түрген обсерваториясына ұлттық статус беру керек. Бұл өте маңызды, өйткені беделді университеттердің білікті ғалымдарды шақырып отырып, өзіміздің кадрлық әлеуетімізді күшейтеміз. Осы жерде астрономияға қызығушылығы бар студенттер мен шетелдік ғалымдардың басын қосып, білім алуға көп мүмкіндік бар. Шетелдік ғалымдармен тығыз ынтымақтастықта зерттейтін саланың бірі ол жер маңайындағы кеңістіктің ашылмаған қырлары. В том числе Бұған геостационарлық нысандар кіреді. Оның ішінде Қазсат-2 және Қазсат-3 спутниктері бар. Біз бақылаумен шектелмей орбитаның параметрін зерттегіміз келеді. Бірақ ең бастысы геостационарлық аймақтағы спутниктердің бір-біріне жақындауын күнделікті қадағалап тұрамыз. Бір сөзбен айтсақ, жер шарына қатты жақындаған барлық нысанды бақылаймыз. Асы Түрген обсерваториясына ұлттық статус берілсе, Орталық Азиядағы ірі ғылыми орталыққа айналары сөзсіз. Жуық арада жоғары технологиялық телескоптардың саны 2 есеге артуы мүмкін. Ұлан Нарынбек, Григорий Беденко, Айдар Абдешев, Хабар 24, Алматы облысынан.